Нөмірі 8-ші мектептің алдында қара құрым халық. Үйленгелі пәтер жалдап жүрген ерлі зайыптылар мемлекет ұсынған жалғыз мүмкіндікті пайдаланып қалмақ. Құжаттарын ертерек тапсыру үшін жас отбасылар 2-3 күн бұрын тіркелген. 500-ге жуық адам сыртта кезегін күтіп жүр. Мен қазір кезекте 325-ші болып тұрым. Не ертерек алу себебі оның адам көп болады, өздеріңізде көріп тұрсыздар. Адам саны негізі біз очередті 48 алып қойып кетіп едік. Документтердің себебімен 325-ке тағы екінші очередті қойып едік қой. Сол себепті қайтып екіншісіне келіп тұрық. Кеше келіп негізі пятницадан бастап біз очередті қойдық қой. 48 болдық, кіре алмадық бірақ. Очередімізді өтіп кетті біз келгенше. Кеше түнде келдім, содан бері тұрмын. Біз вообще 3 күн бұрын занимать еттік, пятницадан бастап, субботадан бастап. Сосын тұрдық 3 күн. 3 күн очередте күйеуім алмасып, сұбалдармен, жолдастармен, я осы жерде 117-ші болып тұрдық. Тапсырдық, 5-6 минут уақытымыз занимать етті болды. Ерте тіркелгенде мен өзім осылай келдім. Сол списокпен жазып алып 446 деді, мен сонымен күтіп тұрмын. Жастар жиналған ұпай саны бірдей болып таласқа түссе, бірінші құжат тапсырған жанұя пәтерге бірінші болып қол жеткізеді деген пікірде. Тұрғын үй қорын есепке алу секторының меңгерушісі Жанаргүл Дүйсекенованың айтуынша, дүрбелең туғызуының қажеті жоқ. Құжаттар тез қабылданады, әр адамға 5 минуттан артық уақыт кетпейді. Келген азаматтар негізі ұпай бойынша тізіміміз құрылады. Сондықтан да бірінші күні тапсырған немесе 5-ші күні тапсырған ешқандай маңызы жоқ. Сондықтан да қалай адамға ыңғайлы, солай келсін. Бір сағаттың ішінде 100-ге жуық жанұяның құжаты алынды. Кейбірінің өтініштері қабылданбады. Өйткені жұбайлардың бірінің жасы 29-ға толып кеткен. Мен мысалға қаншама күннен бері очередте тұрмын. Сол себепте мені кіргізбей тұр, жолдасым 29-ға толып кетті деп тұр. Өздері документ берген кезде олар 29-ды указ етіп көрсетіп тұр. Мен жолдасым 29-ға толып кетті. Оны келіп 29-ға сіз азып кеттіңіз деп мені қабылдамай тұр. Неге мені қабылдамай? Қазір мен акиматқа барам, заявлене жазамын. Заң бойынша 29-ға дейін. 29-ға дейін дейді. Мысалға 28-ге дейін деп жазу керек еді онда. 29 вообще не указ көрсетпеу керек еді 29-ды. Нақты бірінші талап ол жастары 29-ға дейін болуы керек. Мына осы бағдарлама толық отбасы және толық емес отбасы қатыса алады. Яғни арыз берушінің мысалы отбасының біреуі болса, оларды бере алады. Жастарыңыз 29-ға дейін. Сондықтан да міне осы бір сағаттың арасында бірнеше отбасы келді. Жастары 29-дан асып кетті. Өкінішке орай оларды біз қайтарып жатырмыз. Жасұлан мен Назгүл Ақмұрзиндер 7 жыл бұрын шаңырақ көтерген екі баланы тәрбиелеп отыр. Бағдарламаның талаптарына сай отбасы бүгін пәтер алуға өтініш берді. Былтырда осы жас отбасылардың есімін тапсырып көрдік, былтырғы немен оған шамалы балымыз жетпей өте алмай қалдық былтыр. Сол биыл тағы соңғы үмітке сеніп, үміттеніп соған тапсырып жатқан. Сол пәтер жалдап тұрамыз отбасымызбен. Енді биыл үміттеніп тұрық соған өтеміз ба деп соған сенеміз. Осы мемлекеттік бағдарлама жақсы жас отбасыларға. Өтініш берудің соңғы күні жұма. Кейін тапсырылған құжаттар бойынша отбасылардың ұпайлары есептеліп тізім шығарылады. Жастарға банкке жолдама беріледі. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде ерлі зайыптылардың табыстары расталса пәтерлі болады. Жас жанұялар арасында барлығы 234 пәтер бөліске түседі. Жалдамалы үй Нұрақтөбе ауданында салынып жатыр. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік.